Баршаларыңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен құрамы 2 заттан тұратын қызыл ірімшіктің рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қарап, лайк басып, тіркеліп, қоңырша белгісін басып кетіңіздер. Осындай кастрюлімізге немесе қазанымызға 2 литр сүтімізді құйып аламыз. Өз қалауларыңызша 3 немесе 4 литр сүттен де жасауға болады. Астын қайнағанша көтеріп қоямыз. Қайнауға 1 минут қалғанда алдын ала дайындап алған 200 грамм айранымызды құямыз. Егер бұдан көп құйып жасайтын болсаңыздар, айрандарыңызды еселей бересіздер. Қақпағын жауып, айранымыздың ірігенін күтетін боламыз және астын баяу отқа қоямыз. Айранымыз міне осылай іріп бастайды, көк суы бөлініп, егер сіздерде бөлінбей жатса, айранды тағы да қоссаңыздар болады. Міне осылай бірер сағаттан кейін осылай сары түске ене бастайды. Көп қозғамаймыз. Астын баяу отта қойып, тағы да қайнататын боламыз. Осылай сары түске ене бастағанда 200 грамм шекерімізді қосамыз. Егер сіз тәтті болғанын қаласаңыз, шекердің мөлшерін көбірек қоса берсеңіздер, яғни ұлғайта берсеңіздер болады. Міне біздің ірімшігіміз дайын бола бастады осылай. Міне біздің қызыл ірімшігіміз дайын болды. Оны арнайы дәкеге немесе осындай ақ қорамалға сүзіп алатын боламыз. Міне барлығын осылай ақ қорамалға сүзіп аламыз. Және астынан кастрюль, үлкен ыдыс болған дұрыс, кастрюль немесе су ағатын ыдыстарға салғандарыңыз дұрыс. Мен осылай салып алдым барлығын. Және аузын байлап, суын шығарып алдым. Осылай жақсылап аузын байлап, бірінші суын шығарып аламыз. Одан соң астына кастрюль қойып, үстінен ауыр сәтпен бір түнге бастырып қоямыз. Міне мен осылай торттың босаған ыдысын тесіп алдым, астына кастрюль қойдым, су ағып кету үшін, және үстінен 5 литрлік айранмен басып қойдым. Осылай бір түнге қалды. Міне біздің қызыл ірімшігіміз дайын болып шықты. Осылай сіздер де жасап көріңіздер, үй жағдайында жасауға кеңес беремін. Астарыңыз дәмді болсын.